Шоу-бизнес әлемінде жұлдызды жаңалықтарды барша көрсін білсін хабардар болсын. Сәлем қымбатты көрермен, сіз білген және де сіз күткен арна қайта оралды. Біз сізге ең жақсысын ұсынамыз. Жұмысымыз жауапсыз қалмау үшін арнадағы подписация және де лайк түймелерін басыңыз. Сіз басқан болсаңыз, біз ендеше бастадық. Төл құжатымыз Миланда қалып қойды. Шетелде жүрген Роза Әлқожа келеңсіздіктерге тап болды. Күміс көмей әнші Роза Әлқожа жақындарменен шетелде саяхаттап жүр. Бірақ олар төл құжатын ұмытып, ақшасын ұрлатып, келеңсіздіктерге тап болған деп хабарлайды Түркістан.кз. Алматы, Стамбул, Венеция, Котуар, Миконас, Санитарини, Анконна, Венеция, Милан, Венеция, Милан, Үргеніш, Ташкент, Алматы. Сапары түрлі қызықтарға толы болды. Төрт апа, бір ата, бір бала. Бір бой жеткен менен бірге 10 сағат жол жүріп, жеткен Венециядағы алғашқы әсер судағы қаланың аралауы. Галданасына міну ерекше болды. Грецияның қалаларын аралығанда да ел көрген бәрбір көк жиегінде кеңейтетін сезінесін. Өзге елдің тұрмыс тіршілігі еркіндігі өз-өзіңнен зерттеу менен зерделеуге мүмкіндік береді. Миконаста ақшамызды ұрлаттық. Венециядан ұшқалы тұрғанда бір-бірімізге сеніп, паспорттарымыздың Миланда қалып қойғанын түсіндік. Алған билетіміз күйіп кетті, жолаушылар кетті. Біз қайта Миланға поездбенен бара жаттық. Енді үйге аман есен жетуге нәсіп етсін деп жазды әнші. Бізді тамашалауды жалғастырыңыздар және де бір ғана лайк түймесін басып сау саламатта болыңыздар.